Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид. Облыста COVID-19-ды жұқтырғандар саны 130-дан асты. Соңғы жағдай Жаркен және Қапшығай қалаларында тіркеліп отыр. Эпидемиологиялық тексеру барысында Панфилов ауданындағы 1989 жылы туған азаматтан коронавирустық инфекция анықталған. Науқас Шелек ауданындағы аудандық ауруханасына жатқызылды. Ол 15 адаммен қарым-қатынаста болыпты. Індеттің таралуына байланысты бүгін 30 сәуір күні түнгі сағат 24:00-ден бастап Жаркен қаласы мен Қапшығай қаласы маңындағы Заречный ауылы карантинге жабылады. Жер үлестіруде жемқорлық тыйылмай тұр. Саладағы заң бұзушылық бойынша Алматы облысы республикада көш басында. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі жүргізген мониторинг бойынша былтыр өңірде 7 жағдай тіркелген. Ал биылғы жылдың алғашқы 90-ында 11 қылмыстық құқық бұзушылық анықталған. Соның 9-ы жемқорлық дерегі. Мамандар азаматтардың пара беруге баруы негізінен жер телімдерін сату рәсімдеу кезіндегі ашықтықтың жоқтығынан дейді. Нақтырақ айтсақ, бүгінгі күнге дейін сатылатын учаскелер туралы ақпарат тізімі ашық жарияланбай келген. Олқылықтар әсіресе мегаполис маңындағы Іле, Талғар, Қарасай ауданында байқалады. Сотталғандардың көбі аудан ауыл әкімдері мен бірінші басшылар. Барлық жұмыстар онлайн жаңағы тиісті дыбыс камераларға аудио барлығы жазылу керек екен. Оның барлығы орындалмаған. Осы себептен біз барлық мониторингтің аяғынан облыс әкімшілігіне тиісті өзіміздің хаттамамызды жолдаймыз. Біз ұсыныс ретінде бұны жолдаймыз. Және жаңа айтқанымдай бірлесе отырып осыны жасатуға тырысамыз. Заңның барлық тиісті баптары жұмыс істеу керек. Іле аудандық орталық ауруханасына 300 литрден аса мотор майы берілді. Тегін тартуды COVID-19 вирусымен күресіп жатқан медицина қызметкерлеріне облыстық экономикалық тергеу департаменті берді. Олардың ақпарынша, бұл тауарлар қылмыстық іс шеңберінде тәркіленген заңсыз сауда жасамақ болғандардың заттай айғағы жедел жәрдем қызметкерлеріне өткізілді. Сұйықтық техникалық қызметте пайдаланылады. Бұл республикалық «Біз біргеміз» акциясы аясында ұйымдастырылған шара. Айта кетейік, Іле ауданында қауіпті індетті жұқтырғандар саны 40-тан асты. Осыдан 75 жыл бұрын 30 сәуірде Рейхстагқа жеңіс туы тігілді. Жалауды желбіреткен қазақ батыры Рахымжан Қошқарбаев еді. Отан қорғау жолында от кешкен ерлердің арқасында Берлин операциясы сәтті аяқталды. Жауынгер Григорий Булатов екеуі кеңес әскерлері арасында Рейхстагқа алдымен жетіп жеңіс туын тікті. Қошқарбаев 1944 жылы қазан айынан бастап бірінші Беларус майданындағы Идриск атқыштар дивизиясы құрамында 153-ші взводты басқарды. Польша мен Германия жерлеріндегі ұрыстарға қатысты. Соғыстан соң Эльба бойындағы кеңестік оккупациялық әскер бөлімінде қызмет атқарды. Араға 62 жыл салып, тәуелсіздік алғаннан соң барып қана қаһарманның еңбегі еленді. 1999 жылы елбасы жарлығымен халық қаһарманы атағы берілді. Әлем жұртшылығын алаңдатқан қауіпті індетке бір-бірімізді қолдау арқылы ғана төтеп бере аламыз. Талдықорғандық еріктілер осылай дейді. Жаһанды жайлаған індет тұсында олар жұдырықша жұмылып азаматтықтарын айқындап жүр. Әлеуметтік әлжуаз топтарға қол ұшын созып, азық-түлікпен қамтамасыз етті. Қиын сәтте қол созу қанға сіңген қасиет. Елімізде төтенше жағдай орнағалы жетісу азаматтары 9500 отбасыға әлеуметтік көмек көрсеткен. Яғни мұқтаж жандарға азық түлік толтырылған 19000 қорап таратқан. Ал облыс еріктілерінің атсалысуымен бүгінге дейін 49000 бетперде тігіліп тұрғындарға үлестірілді. Жалпы мейірімді жетісу акциясы аясында жомарт жандардың көмегімен қасиетті Рамазан айында да әлеуметтік осал топтарға күнделікті ауызашарда ыстық тамақ жеткізіліп отыр. 60 автоволонтерымыз бар, 2033 еріктілеріміз бар. Солардың көмегімен жан-жақ облыс көлемінде біз біргеміз мейірімді жетісу акциясында көптеген жұмыстар атқарылып жатыр. Қосымша қазіргі таңда Рамазан айына байланысты ауыз ашар беріп жатырмыз. Күніне 50 адамға ауыз ашар беріп жатырмыз. Демеушілердің бұл да демеушілердің қолдауымен болып жатқан, іске асып жатқан акциямыз.
Дамыңыз, орманыздар, мейірімді жетісу акциясы аясында осындай істері кіші бірін парадактымызды көмектесіп отқан жайымыз бар. Онысында біздің демеушілеріміз. Жалпы облыста демеушілер ерлеп тұр. Бұл жолы Жомарт Азамат шаһардағы бірнеше отбасыға азық қоры толтырылған қораптар таратты. Осылайша ол көппалалы жалғызбасты ардагерлер мен аз қамтылған жанұяларға азық түлік жиынтығын үлестірді. Сіздерге көп-көп рахмет. Осылай көмек беріп отырғандарыңызға оразаларыңыз қабыл болсын. Қайырымдылық шарасы өңірде күнделікті атқарылады. Егіске арқау болғанда Рамазан айында аймақ еріктілерімен бірігіп, күнделікті ауызашар уақытында 50 жанды ыстық аспен қамтып жүр. Біз біргеміз акциясы аясында мұқтаж жандардың ішіп жемі де назардан тыс қалып жатқан жоқ, дейді жауаптылар. Ең қажетті деген азық түлік түрлері үйлеріне дейін тегін жеткізіліп отыр. Жалпы төтенше жағдайға байланысты қайырымдылық науқаны облыстың әр ауданында атқарылып жатыр. Бұл істерге еріктілер де үлес қосуда. Елена Серікбайқызы, Нұржан Мұқанов, жетісу телеарнасы, Талдықорған. Велоспорттан жасөспірімдер арасында олимпиада чемпионы Евгений Федоров қазір үйінде дайындалып жатыр. Ол карантин уақытында бағымын жоғалтып алмауды көздейді. Сондықтан күніне кем дегенде 4 сағат жаттығады. Евгений Федоров осылай үйінің бір бөлмесінде жаттығу жасап дене қыздырады. Күн сайын дайындық кестесіне күрделі тәсілдерді енгізіп, шеберлігін шыңдай түседі. Жаттығу уақыты 7-8 сағатқа дейін созылып кеткен кездер болады екен. 2 жыл бұрын Аргентинада өткен жасөспірімдер арасындағы олимпиада ойындарында мәреге бірінші келді. Енді ерлер арасында 30 жетістігімді қайталасам дейді. Мен қазір Вине Астана Моторс Континентал клубында өнер көрсетем. Болашақта Астана Про Тим кәсіпқой велокомандасына шеберлігімді сынағым келеді. Ол үшін мен аянбай дайындалып жатырмын. Үйдегі дайындық таш жолда өткізген жаттығуға жетпей дәрине. Сондықтан көп уақыт тер төгуге тура келеді. Биылғы жыл Евгений Федоров үшін табысты басталған еді. Малайзия мен Ирландияда өткен халықаралық турнирде топ жарды. Ел құрамасы сапында жүріп, Азия біріншілігінде жүлдегер атанды. Алайда көктемде әлем чемпионатының алтынын олжаламақ болған жерлесіміздің жоспары індетке байланысты болмай қалды. Бұл келеңсіздік Евгенийдің сағын сындырған жоқ. Керісінше намысын қайрап, жеңіске деген талпынысын күшейтті. Мен велоспортпен айналысқаныма 8 жылдан асты. Осы уақыт ішінде түрлі деңгейдегі жарыстардан 60-қа жуық медаль жеңіп алдым. Көпшілігі алтын. Болашақта олимпиадада бірінші орын алып, жерлестерімді қуантқым келеді. Спортшылардың жаттығуын білікті мамандар үнемі қадағалап отырады, арнайы тапсырмада береді. Дайындықты онлайн жүйеде бақылап, үйлеріне де барады. Жағдаймен танысып, толғандырған мәселелерін талқылайды. Егер спортшы бір күн дайындығы өткізбесе, бабынан тайып кетуі мүмкін. Сондықтан біз үнемі велошабандоздарға жаттығудың маңызы зор екенін айтамыз. Көктемде жоспарланған Қазақстан және халықаралық жарыстардың барлығы шілде айынан бастап қайта жалғасады. Әрине, барлығы жақсы болса, осы себепті спортшыларымыз бабында болуы тиіс. Евгений Федоров індет басылса, жекелімен Қырғызстанда өтетін оқу жаттығу жиынына қатысуды жоспарлап отыр. Жарқын Нұрланұлы, Айдос Қалиев, жетісу телеарнасы. Қадірмен дүгірермен әзірге айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен сәлден соң қайта қауышамыз.